келіншектер мереке қарсаңда сый сияпатқа ие болып жатса, Махаббат Ибадуллаева есімді көп балалы ана жеті баласына тамақ тауып бере алмай отыр. Күйеуі көз жұмғалы бері барлық ауыртпалық жалғыз өзіне түскен Махаббат Астанаға жұмыс істеу үшін көшіп келген. Бірақ алған жәрдемақысы ас суға әзер жетеді. Оның үстіне пәтер ақысы тағы бар. Күн көрісі күн санап қиындап бара жатқан жеті баланың анасы қайырымды жандардан көмек сұрауға мәжбүр. Сегізінші наурыз қарсаңында жер бетіндегі нәзік жандаталының құшағы гүлге толса, алтын құрсақтана Махаббат Ибадуллаева құшағына жеті баласын қысып, шексіз уайымға толы тағы бір мазасыз күнін бастады. Бала шағамды немен тойдырам, мектепке қалай жіберем, суық үйде қалай жылтам деген ой күйеу қайтыс болғалы оны жылдар бойы мазалап келеді. Басты қайғы әрине баспананың жоқтығы. Баяғыдан ау. Соғыс кезінде ойбай немістер келеді тығыл-тығыл дейміз ғой, сол сияқты хозяйка келеді тығыл-тығыл деп балаларымды тығам, чтоб хозяйка не увидела. Ол кетеді жайлап, кетті ма кетті ма деп ол көшеге шығарып салғанымызша тығылып отырады, дауыстарын шығармаңдар. Но енді бейбітшілік заманда енді біздің енді тығылып отырғанымызда сонша бала шағаммен де қайға барамын. Күйеу қайтыс болған соң Махаббат нәпақамды Астанадан табармын деген оймен осында келген. Қазір жалғыз бастана үй кезегінде 12683 болып тұр. Мына сыйықсыз ешке айына 25 мыңдай төлейді. Ал алтын алқасы мен жалғыз бастана ретінде алатыны 34 мың теңге ғана. Мейлі сарай болса да. Сарай болса да, главное, подвал болсын, чердак болсын, главное, чтоб ішкім есігім тақылдатып, это мой дом, я сама знаю. Кімді несі, нравится, живи, не нравится, уходи. Балаларының үлкені 19-да, кішісі 3-те. Бәрі де балаусыз балалығынан айырылып, қазіргі шарасыздықтарын өнсіз мойындап отырғандай. Бірақ өз жастары үшін бәрі де зерек, ойлы, оқу озаттары. Мен өскенде психолог болып, мен биология пәнін таңдап отырмын. Класындағылар қатарынан қалғым келмейді, мамада қалдырғысы келмейді қатарынан. Сол үшін үлгерімін жақсы, қазір алгебра, геометриядан сапағым нашарлап отыр. Сұдан қосымша да алу керекпін. Өскенде мұғалім болғым келеді, өзім оқымаған нәрсені мен соларға үйреткім келеді. Шаңырағымен сүйенішінен айырылған бұл жанияға қазір қол үшін берер ешкім қалмаған. Сондықтан олар қайырымды жандардан көмек сұрайды. Қысырайып берген қызы Жалғас Айылбеков, жетінші арна.